Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі күндерің сәтті өтсін. Сабағымыздың тақырыбы – өлең құрастырып каллиграмма жасаймын. Сөйлемдегі сөздердің байланысы. Бүгінгі сабақта сен. Мәтіннің тақырыбымен негізгі ойды анықтауды, сөйлемдегі бір-бірімен байланысып тұрған сөздерді табуды, және каллиграмма құрастыруды үйренетін боласыңдар. Өткен сабағымызда балалар есімізге түсіріп көрелік. Каллиграмма дегеніміз не? Сөйлемдегі сөздердің байланысын қалай анықтаймыз? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Каллиграмма дегеніміз әр түрлі фигуралық, графикалық сөздер, адасқан әріптер құрастыру арқылы шыққан белгілі бір сурет, немесе пішін. Ең алғаш ойлап тапқан Гийом Аполлинер. Ал сөйлемдегі сөздердің байланысын біз сұрақ қою арқылы білетін боламыз. Келесі біздің балалар тапсырмамыз «Тапқыр болсаң тауып көр» деп аталады. Берілген жұмбақтың шешуін тауып көрелік. Аспаннан ақ ұлпа борады, қырқаны сейсепке орады. Ол не, балалар? Жақсы, балалар, шешуі қар, я? Келесі біздің балалар тапсырмамыз сөйлемдегі сөздердің байланысын анықтап көрелік. Байланысты анықтау үшін не істейміз, балалар? Дұрыс айтасындар, сұрақ қою қажет. Ендеше, балалар, қандай сұрақтар қоюға болады? Аспаннан не істеді? Аспаннан борады. Не борады? Ұлпа борады. Қандай ұлпа? Ақ ұлпа. Жарайсыңдар, балалар. Екінші сөйлем бойынша қырқаны орады. Қырқаны не істеді? Қырқаны орады. Неге орады? Сей сепке орады. Жақсы, балалар, сендер де сөйлемдегі сөздердің байланысын дұрыс анықтады деп ойлаймын. Мына суретке аударайық. Балалар, бұл жерден табиғатқа қатысты сөздерді тауып көрелік. Сендердің ойларыңша, қандай сөздер табиғатқа қатысты деп ойлайсыңдар. Енді, балалар, өзіміздің берген жауабымызды тексеріп көрелік. Дұрыс, балалар, табиғатқа қатысты сөздерге қыс, боран, аяз, қар, бұлт және көл сөздері жатады. Кестендер тапсырмасын орындап көрелік. Оң жақтағы берілген сөздерді сол жақтағы берілген сөздермен байланыстыру қажет. Мұқият ойланайық. Үскірік, балалар, не болуы мүмкін? Дұрыс, үскірік аяз. Жақсы, балалар, келесі ұлпа
сөзі қайсызбен байланысқанда дұрыс болады? Жарайсыңдар, балалар. Олпа қар болады. Келесі ақша. Ақша, балалар, не болуы мүмкін? Ақша бұлттар болады, е? Жақсы. Жарайсыңдар. Болда дұрыс. Келесі шалқар. Шалқар көл, балалар. Жарайсыңдар. Соңғы сөзіміз қарлы. Қарлы боран. Дұрыс таптық, балалар. Жарайсыңдар. Келесі, балалар, біздің тапсырмамыз өлеңнің ұйқасын тауып көр. Ол үшін, балалар, төменде берілген керекті сөздерді қолданамыз. Сызып, домбығып, ойнайды, ысқырып. Тексеріп көрелік. Аяз қысып, өрнек сызып, терезеңді торлайды. Қарға омбығып, бет домбығып, сырғанап жастар ойнайды. Кейде ұлып, кейде сқырып, ұйтқып боран соғады. Өздік жұмыс ретінде берілген өлең бойынша каллиграмма жасап көрелік. Сөйлемдегісін анықтауды, байланысты анықтау үшін сұрақ қоюды, және де каллиграмма жасауды үйрендің. Күн жақсы болсын!